Жүрекке мейіріммен жылу керек, сүйсін бөге бола ма сұлу керек. Ойлай берсең ой да көп, уайым да көп, әр таңында қуана білу керек. Ерте тұрып біздің арнаны қосқан қымбатты көрермен баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Ендеше арыл таң ақпараттық сазды бағдарламасы өз көрермендеріне қызықты материалдарды, тың ақпараттарды ұсынуға дайын. Тізгінде сұлу да сымбатты әріптесім Динара Ақылбекқызы. Біз бастаймыз. С добрым утром, улыбнись, посмотри, прекрасная жизнь. Именно с такой прекрасной ноты хочется начать сегодня нашу программу. Уважаемые наши телезрители, пусть сегодняшний день у вас будет только полон позитива, радости и добра. Я қымбатты көрермен, бүгінгі күн шаттық пен қуанышқа толы күн болсын. Бізді тамашалап отырған көрерменге әр таң сайын ерекше ақпараттарды сыйлайтынымыз белгілі. Ал бүгінгі таңда сіздерге заманның ағымының бастап келе жатырған ерекше тылсым күштері былайша айтқанда роботтар жайында ақпараттарды ұсынғымыз келіп отыр. Қазір басқа елдерге, дамыған елдерге саяхат жасасаңыз, онда адам тектес құлтемір ғұмырларды көргенде шошып кетпеңіз. На сегодняшний день нанотехнологии и робототехника являются чуть ли не неотъемлемой частью всей IT-технологии. И, конечно же, во всем мире существуют такие роботы, которые ничуть не отличаются от людей. Давайте же все вместе посмотрим в нашем следующем сюжете, какие же все-таки эти роботы и где они находятся. Ресейлік промобот компаниясы адам тәрізді роботтардың бет бейнесі қалай өмірге келетінін айтты. Бұл RoboSee Android моделінің бас сүйегі. Өнертапқыштардың айтуынша бастысы роботтың қалай көрінетінде емес, оның қалай қозғалатында. Бүгінде роботтың басында 40-қа жуық қозғалтқыш бар. Олардың әрқайсысы жазылған қозғалыс сценарийлеріне байланысты қозғалады. Бұл сценарийлерді өнертапқыштар бағдарламалаған. Беттің әр бөлігінде қозғалатын нүктелер бар. Кейбір қозғалтқыштардың орнатылуына байланысты бұл нүктелер қозғала бастайды және біз сол эмоцияларды көреміз. Робот басы бірнеше кезеңде жасалады. Бастапқыда бастың бүкіл моделін, соның ішінде бас сүйекті, сыртқы қабықты, ішкі қабықты 3D модельдеу жүзеге асырылады. Содан кейін бұл қалып шайырдан құйылады. Содан кейін бұл қалыпқа силикон қабаты орнатылады. Силикон терісі қатты және жұмсақ қабаттарға ие, соның арқасында адамға ұқсайды. Өндірушілердің айтуынша, болашақта компания жылжымалы аяқтарды дамытумен айналысатын болады. Әзірге робот бір орында ғана тұрады. Алдағы бірнеше жылда оған жүруді үйретеді. Мүмкін сіз де оны көріп қаларсыз, мүмкін сіздің дүниетанымыңызға жаңа дерек қосқан болармыз. Қазір көктем мезгілі келіп жеткені белгілі. Ал жаздан сап жүрген барша біздің телекөрермендер саяхатты да сүйсіне тамашалайтыны белгілі. Бұл ең алдымен еліміздегі күрделі ахуалдың, жалпы барша әлемдегі күрделі ахуалдың шешілуімен тығыз байланысты. Саяхат деген өте керемет қой, Динара. Жалпы сіз қай мемлекеттерге саяхаттағанды жөн деп санайсыз? Да, Ернур, это, конечно же, в то же время больной вопрос не только для туристов, но в то же время для меня. Я очень люблю много путешествовать и особенно хочу выделить Дубай, потому что именно в этом городе должны привезти очень огромное количество саженцев, которые до 2023 года должны именно посадить в этом городе. И ты знаешь, почему, Ернур, почему именно Дубай? Вот как ты думаешь? Жалпы бұл мемлекет шет мемлекеттердің ішіндегі қазіргі таңда ең тың деңгейде дамып келе жатырған мемлекеттердің алдыңғы қатарында. Неге десең, шөлдей далаға кереметтей әсем қаланы орналастыру бұл үлкен еңбек. Ендеше әріптесім атап өткен, Динара атап өткен тың ақпаратты біз сіздерге керемет бейне сүгіретінде жолдағанда жөн деп санап отырмыз. Наследный принц Саудовской Аравии Мухаммед бен Сальман Аль-Сауд объявил в субботу о двух крупных инициативах в рамках борьбы с глобальными климатическими изменениями. Как сообщил новостной портал Саудовской Аравии, наследник престола одобрил программу озеленения королевства, в рамках которой будет посажено 10 миллиардов деревьев в течение ближайших десятилетий. Одновременно кронпринц намерен запустить при содействии арабских братьев программу «Зеленый Ближний Восток», которая предусматривает посадку 40 миллиардов деревьев по всему региону, передает Day.az. Как ведущий мировой производитель нефти, наше королевство осознает свою долю ответственности по преодолению
последствий климатических изменений и стремится стать глобальным лидером в создании более зеленого мира, заявил Мухаммед бен Сальман. По его словам, наибольшим экологическим вызовом для региона является наступление пустынь. Ежегодные потери от песчаных бур составляют 13 миллиардов долларов, а загрязнение воздуха парниковыми газами привело к сокращению средней продолжительности жизни в Саудовской Аравии на 1,5 года, отметил принц. Поэтому наши усилия будут направлены на увеличение природного растительного покрова, сокровищ углеводных выбросов в борьбу с загрязнением и деградацией земель. Как указал принц, Саудовское королевство будет взаимодействовать с другими странами в разработке зеленой дорожной карты, которая защитит планету. Он подчеркнул, что реализация стратегической программы ведения Саудовской Аравии 2030, принятой в 2016 году, позволит поднять качество жизни подданных. Что же происходит сейчас со звездами и какие же все-таки приготовили сюрпризы нам звезды, вы можете узнать, посмотрев наши следующие рубрики «Астрологический прогноз». Бүгінгі күнім қалай өрбейді екен, жұлдыздар маған не дайындап қойды екен деген сауалдардан арылмай отырған барша көрермен жұлдыз жорамал айдарына кезек береміз. Бүгінгі күніңіз тек қана позитивке толы күн болсын. Тоқта. Бүгінгі күн қызықты жаңалықтармен өміріңіздің шырайын ашуы ықтимал. Белең алатын оқиғалар сіздің бастамаңыз арқылы өрбімек. Қолыңыздан келетін істі жетілдіріп, өміріңізге өзгеріс енгізуге ұмтылыңыз. Жан тебіретерлік әсермен қайталанбас оқиғалар күтіп тұрғанын естен шығармағаныңыз абзал. Торпақ. Салғырттыққа бой алдырмаңыз. Сәл ғана демалысыңыздың өзі жеке өмір жағыңызда үлкен проблемалардың туындауына алып келеді. Сондықтан аса белсенді болып, кішкентай іске де баса назар аударғаныңыз жөн. Бұл күн сізге қиындау түскенімен кейін жемісінде өзіңіз көретін боласыз. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей дегенді естен шығармаңыз. Бүгінгі күн аңдамай сөйлеген ауырмай өледі демекші, өзіңіз тауып алған қиындықтармен күресуге тура келеді. Ішкі жан дүниеңіздің мықтылығының арқасында айналаңызда белең алған оқиғаларды жеңесіз. Қиындықтан қорықпасаңыз, жеңістің де көк туы тез желбіремек. Шаян. Құпия істер мен жеке өміріңізге қатысты шаруалар сіздің өміріңізді маңызды рөл атқармақ. Бастаған ісіңізге күмәнмен қарап, үрейленуіңіз мүмкін. Мазалап жүрген мәселелердің шешімін тауып, көңіліңіз орнына келуі ықтимал. Егер өміріңізді өзгертуге ниеттенсеңіз, бәрі де ойлағаныңыздай болады. Арстан. Сіздің аяқ астынан бастаған ісіңіз сәтті болмақ. Бүгінгі қарыздарыңызды таратып беріп, ұнамайтын адамдардан алыстағаныңыз жөн. Жеке қалып, үй шаруашылығымен айналысып, дизайнға назарыңызды көбірек аударғаныңыз абзал. Ал кешке өзіңізді жаңа қырынан көрсетуден қорықпағаныңыз дұрыс. Бекеш. Бүгін күш қуатыңыз төмендеп, миға келіп түскен ақпараттарды қорыта алмай қиналуыңыз ықтимал. Барынша сабыр сақтап, айналаңыздағы адамдармен дұрыс қатынасуға тырысыңыз. Сіздің жеке өміріңіз жайлы білгісі келетін адамдар саны артуы мүмкін. Барынша сақ болыңыз. Таразы. Романтикалық кетер мен шығармашылық табыстар күтілуде. Осы уақытқа дейін істеген ісіңіздің жемісін көріп, достарыңыз бен жақындарыңыздың арасында беделіңіз өсуі мүмкін. Жақындарыңыздың жүрегін ауыртып алудан сақтаныңыз, барынша отбасыңызға немесе сүйіктіңізге уақыт бөлуді де ұмытпағайсыз. Саршаян. Табиғатта болып жатқан құбылыстар сіздің денсаулығыңызға қатты әсер етуі мүмкін. Қарыздарыңыздан құтылып, керек емес заттарды лақтырып тастағаныңыз абзал. Сүйіктіңіздің алдында алба-жұлба болып көрінбеуге тырысыңыз. Мерген. Бүгін романтикалық кештер мен маңызды кездесулерге баруыңыз мүмкін. Болашаққа жоспар құрып, достарыңыздың ортасында демалуға қолайлы уақыт болмақ. Жақындарыңызбен ренжісіп, сөзге келіп қалудан сақтаныңыз. Қомақты қаржы жұмсар алдында сенімді адамдармен ақылдасып алғаныңыз жөн. Тауешка. Бүгін болашаққа деген жоспарларыңызды құрып, алға ұмтылуға қолайлы уақыт. Жіберген қателіктеріңізді ретке келтіріп, ренжіткен адамдарыңыздан кешірім сұрағаныңыз абзал. Жаңа істі бастамас бұрын ой елегінен өткізіп, ақылдасып шешіңіз. Сүйікті адамыңызға көп көңіл бөлуді де естен шығармағаныңыз абзал. Соғойғыш. Бүгін таңертең көңіл күйіңіз болмай, ауыр өтеді. Көре алмайтын адамдар соны пайдаланып, аяғыңыздан шалуы мүмкін. Сақ болыңыз. Күннің ортасында маңызды шешімдер қабылдап, нық қадам жасауға қолайлы уақыт болмақ. Кеште өз тосын сыйымен келмек. Балықтар. Бүгін алға қойған мақсатыңызға жетуге қолайлы уақыт. Ең бастысы өзіңізге деген сенім. Сізден қолдау күтетін адамдардың саны артады. Жолға шығуыңыз да ықтимал. Алдына мақсат қойған адамдар өз қызметінде немесе оқуында және жеке өмірлерінде биік белестерді бағындыруы мүмкін.
В нынешнее время мошенничество это является самым простым воровством, потому что если посмотреть на статистику, в Казахстане только за предыдущий 2020 год было обмануто более 3500 людей, которые путем передавания своего секретного слова либо пин-кода также теряли свои денежные средства. Я қымбатты көрермен, қазіргі таңда көптеген әлеуметтік желілерде жаңалықтарда осы бір мәселе арылмай тұр. Ендеше сіздерге тың ақпаратты біз дәл осы бейнематериалда ұсынатын боламыз. Банк қызметкері ретінде сізге хабарласқан белгісіз адамдардан қалай арылуға болады, және де оларға қандай ақпараттар негіздерін толыққанды беруге және де бермеуге болатыны жайындағы сіздерге тың идеяларды, сонымен қатар ойларды біз келесі бейнесікте жолдаймыз. Назарыңыз экранда болсын. Те, кто сейчас нас смотрит, пожалуйста, будьте бдительными и не передавайте никакое секретное слово и тем более пин-код через телефонный разговор. Мошенники умеют не только незаметно воровать телефоны и кошельки, но и уводить деньги с банковских карт. Они придумали для этого множество хитрых способов. Чтобы не попасть в ловушку мошенника, нужно всегда соблюдать 7 важных правил. Правило первое. Никому не сообщать свои пароли и пин-коды. Пин-код – это код от карты. Это секрет, который никому нельзя раскрывать. Лучше не сохранять его в телефоне и тем более не записывать на карте. Правило номер 2 – это подключение смс-оповещения по карте. Это нужно, чтобы сразу же получить от банка СМС обо всех действиях по карте. Правило номер 3. Пользуйтесь антивирусами. Очень важно установить антивирусные программы на всех устройствах, которыми вы пользуетесь – на компьютере, планшете и мобильном телефоне. Правило номер 4. Выбирайте безопасные сайты. Мошенники создают сайты-двойники популярных онлайн-ресурсов. Например, они могут сделать копию сайта банка или вашего любимого онлайн-магазина. Правило номер 5. Не оплачивайте покупки с чужих гаджетов. Делать покупки, заходить на сайт банка или банковское приложение надо только с личного компьютера или телефона. Установите пароли на все свои гаджеты. Правило номер 6. Не переходите по сомнительным ссылкам и сообщениям. И правило номер 7. Обязательно перепроверяйте свою личную информацию. Қымбатты көрермен, біздің бағдарламамыз өз жалғасын табады. Ендігі кезекте қонақпен сұхбат айдарына да келіп жеттік. Бүгінгі біздің қонағымыз, былайша айтқанда таныстырып өтсек, әнші, композитор, толық сөзбен әспеттегенде керемет өнер иесі Захаров Сәкен Қадырғалиұлы бүгінгі біздің студиямызда қонақта. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Қалай жеттіңіз? Рахмет, шүкір Алла деп. Енді осындай қайырлы таң баршаңызға да. Күндеріңіз сәттілік. Осындай сәтті күнде енді сізбен сұхбат құрғанымызға біз бек қуаныштымыз. Сізге дайындаған әдемі сұрақтарыңыз бар, сол сұрақтарды сізге қарай жолдап, көрерменге де тың ақпараттар, сонымен қатар әуезді әндер сыйлаймыз деген ойдамыз. Доброе утро, Сәкен Қадырғалиұлы. Добро пожаловать к нам в студию. Мы очень рады видеть вас у нас в гостях. И давайте же начнем с вами беседу. Расскажите немного про свой творческий путь, про свой музыкальный путь. Как вы пришли в мир музыки и почему именно музыка? Рахмет, енді жалпы жігітке жету өнерді аз дейді ғой. Жаныма спортпен осы өнерді серік етіп өскенмін. Мектеп қабырғасын енді айтайын. Сол жаңағы 5-ші класстан, 4-ші класстан бастап қазақтың қасиетті домбырасын ойнап үйренгем. 5-ші сыныптан бастап гитар аспабын ойнап үйрендім. Примерлі аспап жаңа дауылпаз дейді, ормал аспап. Сонда ойнадым, барабан дейді, дауыл сазы деген ансамбль болды. Соның құрамында болдым, сол 6 сыныптан бастап. Сол мектеп бітіргенше солай өзімді өзім дамытып, сол өнер жолына спортпен бірге ала жүріп, соған енді өнерге кішкене басында болып кетті де, сол осы жол таңдаған. Сол енді 90 жылдары мектеп бітіріп, жаңағы алтын ұя мектебімізден түлеп шыққаннан кейін келіп, Александр Сергеевич Пушкин атындағы Орал педагогикалық институтына оқуға келіп, сонда түстім. 94 жылы тәмамдап шықтым. Сол енді содан бері ұстаздық білім атқардым. Жаңағы балалар жаңа өзінің шәкірттерім болды. Әртүрлі байқауларға қатысқан. Сонысы қалаға келіп, қаладан келіп, колледжде дәріс бердім, жалпы мамандығым мұғалім. Ән жаңағы сабағының мұғалімі, сосын
тәрбие жөніндегі методист, бітірген мамандығым. Лаш айтқанда осы қырыңыз арқылы көптеген шәкірттерді де осы бір ән өнеріне баулып келе жатырсыз, бұл да үлкен еңбектің жемісі деген ойдамыз. Енді аға, тағы да бір сіздің қырыңыз, бұл сіздің композиторлық қырыңыз. Әрине. Жалпы, осы жайында да толыққанды ақпараттармен бөлсеңіз, қазіргі таңда ән қоржыныңызда қанша әндер бар, оларды кімдер орындап жүр деген сауал біздің көрермендерімізге де қызық деген ойдамыз. Ендеше осы сұрақтарға да жауап бере кетсеңіз. Бұл жалпы менің әндерім лирикалық бағытта жүреді. Енді ең бірінші өзімнің жанымнан туындаған және студенттік шағымда 92 жылы Алматы қаласында концертке барған болатынбыз. Ана осы Батыс Қазақстан облысының есеп беру концертіне барған болатынбыз. Енді мынау Ғарифолла Құрмағалиев атындағы филармония бар ғой, Батыс Қазақстан облысы филармониясы. Сол филармонияда Орал саз ансамблінің фольклорлық ансамблінің мүшесі болғанмын. Сол бас домбыра аспабында ойнап, сол енді елден жырақтап кеткенде кішкене сағынышың. Әрине, атамекенді сағынып, туған жерді сағынып, атаманы сағынып. Енді Алматыға баруы деген біз үшін арман болды ғой, енді студент шағымызда. Бар қуаныштан сол балалық шақ шауып кетесің жаңағы енді. Бәрі қызық қой енді өмірдің өткелдері. Сол барғаннан кейін келе жатырғанда уже бір күн өткеннен кейін кішкене сағынасың уже. Атаңнан сағынасың, бауырларың сағынасың, ауылың сағынасың. Сонда келгеннен кейін кішкене сол ауылыма деген жаңағы сағыныштан өзімнің бір ойыма келген әуелі сөздер келді, сол сөздерін құрастыру сол соған әні келді, сол жаңағы енді өзінің бір-бірінің жаңағы ұқсастығын тапты деп өзім есептеймін. Енді кейін соны ауылға жарыққа шыққаннан кейін ауылдағы ауылдастарым орындап жүрді, сонымен байқауларға қатысып жүрді, сол ең бірінші шыққан туындым. Туған жерім ауылым Қарасу. Произведение про родину. Айтқанда осы бір керемет ауыл Қарасу ауылының әдірінің айналды десек артық айтқанымыз. Солай десе де болады. Аға, енді жалпы әртүрлі туындының шығудың өзіндік бір тарихы болады. Әрбір ноталардың да өзіндік бір тізбегі адамға шабыт ретінде бөлекше келеді. Солардың көпшілігін сіз қос аспаптың құлағында ойнайсыз. Жалпы гитараның да, домбыраның да, жалпы қай аспаптың төңірегіне ілесіп келеді осы әндер? Қай аспапқа да келе береді негізі. Себебі енді өзім жаңағы ең бірінші мынау бүкіл аспаптардың бәрі жиынтықталған мына Yamaha деген жаңағы аспап бар ғой, ішінде бүкіл жаңағы аспаптардың жиынтығы бар. Соның енді программасын қоясында сол бойынша енді бірінші жаңағы пианиномен келтіріп бастадым. Содан кейін қазір қай аспапқа да келе берді ол. Ол домбырамен де айтуға болады, гитарамен де айтуға болады, жаңағы Yamaha аспабымен де айтуға болады, сосын пианиномен де айтуға болады. Туған жерім ауылым Қарасуым деген. Енді сол тағы да екінші ол енді патриоттық бағытта патриотическая более песня, да. Әнім болды, а те, которые на ходу исполняют ваши односельчане, которые и по сей день звучат те песни, вот давайте о них более подробно поговорим. Какие же эти песни? Давайте все вместе это озвучим, чтобы также знали про наших местных героев, про наших местных композиторов, наши уважаемые телезрители, которые также сейчас смотрят нас. Ол әнді жалпы енді қысқа қалай туындағанын айта өтейін осы жерде. Енді жаңа балалық шағымнан, жастық шағымда өзім ауылымда көріп өскенім, ол кездерде көшемізде, сол жаңағы енді қазір әкімшілік қой, бұрын контора деген болды. Соның айналасында үлкен-үлкен сол жаңағы саябақ болатын, кәдімгі кішкене жер тұрса, ана жапырақтар деген шылдырлап күшті болып тұратын. Сосын енді кең дала ғой бізде де. Табиғаттың сыйы келеді. Иә, сосын Аллаға шүкір қазақтың дархан даласы кең ғой. Сосын шағала болатын. Осында мына көктем келгенде шағала бірінші келеді ғой. Солардың жаңа дауысын естіп солай өстік қой. Сосын енді біздер енді Қар өзенінің бойындамыз. Сол таңмен бір кейде балық шағымызда балыққа барасың ғой енді. Сол балыққа барған кезде ертемен таң сәріде су деген тұп тұнық болып тұрады көл. Бетінде кішкене буы шығып тұрады. Буы шығып тұрады. Соның бәрін елестетіп, соның бәрін жаңағы көз алдынан сарап бір өткізіп, сол табиғаттың керемет бір
сонда жақсы жерлер ғой, есте қалып қояды ғой, соның бәрін сол оймен келіп құрастырып, құрастырып, соңында топтастырып, соны жаңа сөз қылып шығардым да, соған өзім сол немен клавишпен, нотамен қуып, сонымен жаңағы ән жазып шығардым. И на ходу уже сочинили музыку, да? Я былайша айтқанда үлкен тарих екен. Аға, сіздің осы бір керемет әннің тарихын таңдап отырып, сол бір сіздің керемет ауылыңыз. Мы попали в это время, да, Ернур? Өміріне де бізді ойша қиялдап, қонаққа барып қайтқан секілдіміз. Аға, енді сіздің осы бір керемет әндеріңізді неге біздің студиямызда орындамасқа деген. Правильно, Ернур, да. Ойымыз болып отыр. Енді сізден қазақтың бір керемет салты дейміз бе, қонаққа де сұрасақ, аға? Аға, рахмет, әрине, рахмет. Енді осы гитара аспабыммен қазір орындайын. Сол өзімнің жаңа туындым, ең алғашқы туындым. Туған жерім, ауылым Қарасу деген. Осы тарапта бізді Қарасу өңірінен тамашалап отырған барша көрермендер, сіздердің туған өлкелеріңіз жайындағы әсем әнді керемет әнші, композитор Сәкен ағамыз орындайды. Ендеше барша Қарасу өңірінің керемет тұрғындарын, барша телекөрермендерді экранға жақынырақ отыруын сұраймыз. Да, тем жителям, которые проживают в поселке Қарасу, мы передаем плавенный привет. И пусть это произведение, которое исполнит сейчас ваш земляк, будет для вас утренним прекрасным настроем и песней. Жеткіздің осы кезге, осы күнге. Жарқырап жұлдыз ойнар айлы түнде. Осы әнім қалар сенің есіміңде. Ауылым туған тербеткен бесігінде. Туған жер жыр әнім, өзің деп жырладым. Шет кеткен кезімде, сағынып шырқарым. Шулаған шағалам, жазық жатқан далам. Жайқалған жапрағым, жырымдар напсаған ән салам. Өте керемет ән, өте керемет орындау. Шіркінай, бізді тамашалап отырған барша көрермен қосылып, бізде өз туған ауылымыз есімізге түсіп, керемет бір көңілдің күйінде табылып отырмыз. Аға, рахмет үлкен. Енді осындай бір керемет сұхбат өрбіп жатқан уақытта бір әттегінай дейтін тұстыңда болатыны сөзсіз, бұл бізде уақыттың тапшылығы. Аға, сізге үлкен алғыс айтамыз, шығармашылық табыстар тілейміз, сізді қуантар шәкірттеріңіз көп болсын, елді сүйсінтер әндеріңіз көп болсын дейміз, аға. Енді сіздей керемет әншінің, керемет композитордың таңғы лебізіне, таңғы тілегіне кезек берсек. Баршаңызға қайырлы таң, күндеріңізге сәттілік тілеймін, жақсы көтеріңкі көңіл тілеймін. Осы мынау ТДК 42 телеарнасына жұмыстарыңызға жеміс тілеймін. Рахмет үлкен. Халықпен бірге болыңыздар, елмен бірге болыңыздар. Жақсы жаңалықтарымыз көп болсын. Благодарим вас еще раз. Желаем вам только творческих успехов. У вас очень прекрасное исполнение. Аж мы с Ернуром сидели и вспоминали не только о наших краях, но и в целом очень душевные песни. Чтобы у вас всегда все получалось и побольше вам благодарных учеников. Спасибо. Енді алдағы уақытта да тағы да жақсы жаңалықтармен, жаңада туындаған керемет шабытпен туындаған әсем әндермен студиямызда тағы да қонақ болады деген ойдамыз. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге үлкен алғыс. Рахмет. Ұнатады шыңда көңіл шырқауды. Иә, осы бір сөз келемет альпинистерге арналған екені белгілі. Жалпы шың деген уақытта Эверест шыңы тек қана ойға келер сөзсіз. Ендеше осы шыңды бағындыруға қанша адам өмірін қиды екен. Сонымен қатар қазіргі таңда осы бір шыңға қайтадан оралуға туристерге, сонымен қатар альпинистерге мүмкіншілік туғызылып жатыр. Пик Эвереста является лакомным кусочком для альпинистов и туристов. И давайте же сейчас посмотрим в нашем следующем материале, какие же все-таки внесли изменения именно на восхождение на гору и почему и как решают проблему сейчас с горой.
Альпинисты смогут подняться на ее вершину с началом потепления, которое ожидается в ближайшие дни. Самую высокую в мире гору Эверест открыли для туристов впервые после того, как началась пандемия коронавируса. Заявки на покорение 9-километровой вершины уже подали больше 300 человек. Это радует местные власти, поскольку такое количество альпинистов поднялось на гору в 2019 году. Первопроходцем по Эвересту в 2021 году станет 30-летний принц Бахрейна. Он уже тренируется в Непале и через несколько дней после наступления потепления планирует отправиться в поход. Подъемы альпинистов будут проходить при строгом соблюдении мер по предотвращению распространения коронавируса. Напомним, осенью прошлого года доступ к Эвересту был закрыт из-за карантинных ограничений. Елім дегендер, қамын жегендер. Я осы тарапта біздің спортшылар жайындағы ақпараттарды да біз сіздерге жолдағымыз келіп отыр. Күннен күнге еліміздің көктуын көкке жел беретіп жүрген біздің өнерпаздарымыз, спортшыларымыз көбейіп келе жатыр. Ал солардың озық дәлелі әлемнің үздік ең бірінші ракеткасын жеңген біздің отандасымыз жайында болмақ. Женская сборная по теннису ничем сейчас не уступает остальным видам спорта. И сейчас хочется показать вам сюжет про Зарину Диас. Будьте с нами. Дүниежүзілік рейтингте 89-шы орында тұрған Зарина Диас Мастерс додасының алғашқы айналымында әлемнің 79 ракеткасы америкалық Венус Уильямспен кездесті. Теннис әлемінде апалы сіңілі Венус пен Серена Уильямстың есімі баршаға мәлім. Серена үлкен дулыға турнирін 23 рет ұтса, оның әпкесі Венуста осал емес. Кезінде үлкен дулыға турнирін 10 дүркін ұтып рейтингте көш бастаған 40 жастағы Венус Уильямс әлі күнге теннистен қол үзбей келеді. Бірінші партия барысында 2 брейк жасаған Зарина Диас 4-2 есебімен алға шықты. Содан кейін тағы бір брейк жасап, өз геймін 6-2 есебімен ала білді. Екінші сәтте есеп 2-1 болған мезетте Венус Уильямс брейк жасай алды. Дегенмен Зарина қарымта қайырып таразы басын теңестірді. Сосын тағы бір брейкпен 6-5 етіп өзі алға шықты. Бірақ тәжірибелі Уильямс те қалыспады. Тартысты тай брейкте Зарина 12-10 есеппен жеңісті жұлып алды. Бәсеке 1 сағат 30 минутқа созылды. Зарина Диас екінші айналымда әлемнің 12-ші, осы доданың 11-ші ракеткасы. Швейцариялық Белинда Бенчичпен шеберлік шайқасады. Жерлесіміздің асығы алшысынан түсін деген тілек айтамыз. Уважаемые наши телезрители, вот и подошла к концу наша утренняя познавательная программа «Арайлы таң». Пусть сегодняшнее утро у вас будет самым прекрасным и самым волшебным. Я қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақытым өтер өз мәресіне жетті. Біз сіздермен аптаның дүйсенбі жұма күндері сағат 8:00-де жүздесетін боламыз. Ендеше бүгінгі күндеріңізге тек қана сәттіліктер тілейміз. Жақыныңызға жанашыр бола жүріңіз.